Ауданнан ақпар. Арал ауданында жас кәсіпкерлердің қатары артып келеді. Өткен жылы нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың еңбек бағдарламасы бойынша 585 адам арнайы курстан өткен болатын. Соның ішінде 73 жұмыссыз жас 505 мың теңге көлемінде қайтарымсыз грантқа ие болып кәсібін бастады. Солардың бірі Гүлмира Әбнәбиева массаж орталығын ашып халыққа қызмет көрсетуде. Гүлмираның негізгі мамандығы фельдшер. Медицина саласында 7 жылдық тәжірибесі бар. Нұрсұлтан Алматы қалаларында арнайы курс оқып, массаж жасауды меңгерген ол туған жерге келіп, қызмет етуді жөн санапты. Себебі Арал ауданында неврологиялық ауруға шалдыққан балаларды емдейтін орталық жоқ екен. Осы Арал ауданында ашуымның себебі қазіргі көп ауру балалар көп жаңа неврологиялық жағдайында сондай қысымға тап болған балдар өте көп, 100-ден асады екен. Соның ішінде 50-ден астамы 7 жастан жетпей қалған балдарға осында ЛФК саласымен ашуды қолға алып отырмын. Осына бастау бизнес жобасында оқып, 200 МРП көлемінде грант иегері болып отырмын. Қазіргі мақсатым осы аралдағы детский тренажер ашып, ЛФК-мды жалғастыру. Мемлекеттік бағдарламаның игілігін көрген жас маман орталыққа қажетті құрал жабдықтар сатып алды. Қазір дертіне шипа іздеп келген тұрғындарға қолдан келгенше көмек көрсетуде. Мұнда әсіресе ұшық жетіспеушілігі, мойын қисаюы және ДЦП диагноздарымен ауыратын науқас балалар көп келеді. Аралда үйде жасап жүргеніме 1,5 жыл болды. Өзімнің клиенттерім тұрақты бар. Иә, нәтиже жақсы, сұраныс көп. 7 жасқа дейінгі балалармен көбірек жұмыс жасаймын. Осы ЛФК-мызды, футбол добымызды, ортоковриктарымызды, осы тренажер заттарымызды қолданамыз. Болашақта электрофорез, парафиндер қосамыз. Бассейн бәрін алға қойып отырмыз. Бұндай орталық ашылғанына біз өте қуаныштымыз, арал тұрғындары. Бұрын соңды бұндай орталық массаж болмаған, тек үлкен больницаларда болған. Біз баламыз үшін және өзіміз үшін келіп, арнайы уақытымызды бөліп массаж аламыз. Жақсы, оңынан әсер етіп жатыр. Айта кетейік, мұнда балалармен қатар ересектерге де массаж алуға болады. Гүлмира Әбнәбиева алдағы уақытта жаттығуға арналған құралдар алып, орталықтың жұмысын мұнан әрі жандандыруды жоспарлап отыр. Әкімжан Жолтаев, Нұржан Мұзарайф, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.